Selamatsızlar mı kıymetli studentler? Bugün ders sabahının takırıbı Kazakistan'ın Resi İmperiyası kuramına yenuvi deb ataladı. Bu takırıp iki bölümden turadı. Bugünkü sabahımızda birinci bölüm boyunca talqılaymız, aytamız. Josmar birinci 18-ci ғасырдың бірінші ширегіндегі Қазақстанның ішкі және сыртқы саясаты. Екінші, қазақ-жоңғар соғыстары, Ақтабан шұбырында алқабөл сұлама жылдары. Үшінші, кіші жүз және орта жүздің бір бөлігінің Ресей құрамына өту мәселелері. Дәріс мақсаты ішкі сыртқы саясаттағы проблемалар, қазақ-жоңғар соғыстары төңірегіндегі мәселелер, Ресей құрамына енудің себеп-салдары жайында білім беру болып табылады. Бірінші мәселе бойынша. Өздеріңізге белгілі отандық тарихнамада 18-ші ғасырдың басы қазақ халқының тарихында аса бір ауыр кезең болып саналады. Ол қандай себептен туындады? Осы мәселені біз айтқанда ең бірінші Тәуке хан қайтыс болғаннан кейін қазақ жүздері арасындағы саяси шаруашылық байланыстардың әлсіреп Қазақ хандығының саяси жағынан бөлшектелуін айтамыз. Соған байланысты әр жүздердің өздерінің хандары пайда болды. Мысалы, ұлы жүздің ханы Жолбарыс, орта жүздің ханы Қайып, кейін Сәмеке, кіші жүздің ханы Әбілқайыр болды. Міне осының нәтижесінде бір орталыққа бағынған бір жүйедегі үлкен хандықтың арасындағы мысалға шаруашылық байланыстар, әлеуметтік байланыстар, сауда-саттық байланыстардың барлығы әлсіреді. Сол кезеңде Тәуке ханның орнына оның ұлы Болат хан ұлы хан болады. Жағдай бөлшектену мәселесіне байланысты Болат хан хандықты бұрынғыдай бір орталықтан басқару мәселесін шеше алған жоқ. Ол мүмкін де емес еді. Міне сондықтан үлкен қайшылықты жағдай туындап, бір сөзбен айтқанда 18-ші ғасырдың бас кезінде Қазақ хандығының ішкі мәселесі бір тұтас хандықтың бөлшектену әсерінен үлкен қайшылықты жағдайда қалды. Осы кезеңде Қазақ хандығының сыртқы жағдайда шиеленісті жағдайда еді деп айтуға болады. Ең бірінші бұл кезеңде жоңғарлар шапқыншылығы күшейді. Кезінде 17-ші ғасырдың аяғында Қытаймен арадағы қақтығыстан жерінен, адамдарынан айырылған жоңғарлар кейін сол есерлер қазақ даласынан өндіру ойында пікірінде болды. Сондықтан да олар бірден қазақ даласына шабуылдау мақсатын қояды. Ол бір. Екіншіден, бұл кезеңде қазақ хандығына тек қана жоңғарлар ғана емес, сонымен қатар Орта Азия хандықтары, Еділ бойында қалмақтар мен башқұрттар, Сібір қазақтары, Жайық қазақтары, міне сондай хандықтар, топтар қауіп төндірді. Және олар әлсін-әлсін қазақ жеріне шабуылдап отырған екен, жорық жасап отыр. Міне осыған байланысты Шоқан Уәлиханов Абылай хан атты мақаласында бұл кезеңді 18-ші ғасырдың алғашқы 10 жылы қазақ халқының өмірінде өте бір ауыр кезең болды деп көрсете келе, жаңағы жоғарыда айтып кеткен мемлекеттерді, топтарды, хандықтардың жан жақтан қыспаққа алғандығын келтіреді. Екінші мәселе бойынша 1723 жылы көктемде жоңғарлар ұлы және орта жүз жеріне басып кіреді. 24-25 жылдары олар Ташкент, Түркістанды басып алады. Сөйтіп қазақ тарихында 1723-27 жылдарда Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама деген атпен кірген үлкен
kaygılı jağday kalıptasadı. Osı Joğar şapkınçılığın neticesinde Kazaklar 1 milyon 100 mingdai adamdan ayrıladı. Demograf alım Bakash Taitimovtun esebi boyunca 1723 yılı Kazaklar sayı 3 milyon 330 min bolsa 1725 yılı 2 milyon 222 min bolgan. Mine osı eki көрсөткүчтүн айырмашылыгын чыгарсак, ошо жоңгар шапкынчылык кезинде казактардын чыгынга ушураган саны чыгат. Арине ар вакта бүтүн жердин шапкынчылыгы үлкен касирет чарбашылыкта, экономикада, колонияда болсун, саудада болсун үлкен касиреттерине келет. Ошонун баарлыгы казак халкынын басына келді деп айтуға болады. Міне осындай ауыр жағдайда әрбір хандықтың, әр жүздің хандығының билеуші топтары, қазақ билері, батырлары 1726 жылы оңтүстік Қазақстанда Ордабасы деген жерде бас қосып, ортақ жауға күш біріктіру жөніндегі мәселе көтерді. 300'ün yasağının başçısı olup Әбілқайыр хан тағайындалады. Яғни Левшиннің сөзімен айтқанда, ортақ жауға қарсы күресу үшін бұрын алауыз топтар ант берісіп келісімге келіп, бір мүддеге өз мүдделерін тоғытты деп көрсетеді. Осы кезеңде тарих сахнасына батырлар мәселесі шығады, бұл тарихи заңдылық. Міне, осындай әрекетке байланысты, ұйымдастыру жұмысына байланысты, қазақ жасақтары 1727 жылы Бұланты өзенінің, 1728 жылы Шұбар теңіз көлінің, 1729 жылы Балқаш көлінің оңтүстігінде Аңырақай деген жерде жоңғарларға соққы беріп жеңіске жетеді. Әрине, бұл жеңіс осымен бүкіл мәселені шешті деп айтуды көрсетпейтіні анық. Өйткені қазақтарға төнген қауіп-қатер әрі бар еді. Біз жоғарыда айтып кеткен мәселелерді еске алатын болсақ, мысалға Орта Азия хандықтары, мысалға Еділ бойында қалмақ башқұрттардың тегеуріні, мысалға жайық қазақтары, ана жақта Сібір қазақтары тарапынан төнген мәселелер, қауіп-қатерлер. Міне осының барлығы хандарды оның ішінде бірінші болып Әбілқайыр ханды шеттен өте тегеуірінде мақты одақтас іздеуге мәжбүр етті. Ал одақтас Орыс империясы болғандығын білеміз. Жалпы Орыс империясымен одақтасу мәселесі Әбілқайыр хан 1730 жылдардың өзінде көтереді. Ол өзінің адамдарын арнайы мысалға Петербургқа жіберіп, келіссөздер жүргізу мәселесіне бойынша мысалға тілектерін, ниеттерін білдіреді. Әбілқайыр ханның бұл әрекеті орыс билеушілерінің бірден көңілінен шығады. Неге? Өйткені 18-ші ғасырдың бас кезінде бірінші Петрдің өзі қазақ даласын болашақта Орта Азияға шығатын кілтті қақпа деп білді. Сондықтан да болашақта біздер қазақ даласын өзіміздің қарамағымызға қаратуымыз керек деген пікір айтты. Міне соған байланысты сол 18-ші ғасырдың бас кезінде дәлірек айтсақ 1713-20 жылдардың аралығында қазақ даласына бірінші Петрдің мысалға нұсқауымен Александр Бекович Черкасскийдің 1715 жылы Бухоцтың 1715 жылы 17 жылдар Ступиннің 18 жылы Северскийдің тағы сондай экспедициялары, отрядтары жіберілді. Олар осы жақтарда түрлі қамал бекіністер салынады. Мысалға 1716 жылы
bombı bekinisi, odan kiyin Semey bekinisinin örgesi kalanat, 1720 yıllar Öskemen bekinisinin örgesi kalanat. Mine sitip patşa hükümeti birtindip Kazak yerine işkerli yenuge baylansı o yerine plasdarmdar dayındай bastay. 1731-19 akpanda Ресейдин патшасы Анна Ивановна Казактарды Ресей бодандыгына кабылдоо жөнүндө кужатка кол коёт. Бул кужат боюнча эки жакта миндеттерлик болот. Ресей тарапындагы миндеттер булар казактарды сырткы жаулардан өз азаматтарындай коргоо маселеси эң негизги. Содан экинчи бир үлкөн маселеси казактардын аларга белгилүү бир дарежеде салык төлөп отуруу маселесин булар көрсөткөн. Онун эсесине казактар өздөрүнүн миндеттерине чыгыш Ресейдин чыгыш чекараларынын каупсуздугун камтамасыз этүү, орус соода керуендеринин каупсуздугун камтамасыз этүү, орус коосундагы башкырттар менен мисал калмактар менен карым-катнаста өмүр сүрүү деген сыяктуу ошондой маселелерге баа берет. Bulay alıp paraytın bolsa, hiç kanday bir yıldın bir yılge kol kursırıp sonun kuzuretini jığılındaki mesele yok. Olar bir dengeydegi misalga yıldırdın gözara baylanstarı misal mündetkerlikleri arkalı misalga bir-birine degen tarım atasını korsetetin edi. Енді кейін осы хатпен өздеріңіз білесіндер қазақ даласына Тевкелевтің келетіні ол 1731-ші 5-ші қазанда біздің Ақтөбе облысында Ырғыз өзеніндегі хан ордасына Майтөбе сайына келіп мысалға кіші жүздің және орта жүздің бір бөлігінің мысалға адамдарының патшаға ант беру мәселесін жүзеге асырды. Әрине, бұл ант беру сол өте сондай ниетпен, жақсы көңіл күймен қабылданды деп біз айтпаймыз. Қазақтардың бір тобы бұл мәселеге көзқарасы басқаша болды, яғни қарсы болды. Дегенмен Әбілқайыр хан бастаған топтың, мысалға 29 адам деп көрсетіледі, ханмен қоса санағанда ант бергені енді ол тарихтан белгілі. Одан әрі кезіндегі мысалға мәселе осы қазақтар мен Ресей арасындағы байланыстардың протектораттық негізде болғандығы. Бұл әсіресе Мұхтар Құл-Мұхамбеттің орыс энциклопедияларында қазақ шежіресі деген еңбегінде бұл мәселе жазылады. Онда оған нақты анықтама береді. Яғни протекторат қорғаушы, қамқоршы, демеуші дейді. Яғни бір екі мемлекеттің арасындағы келіскен міндеттерді орындап атқарып отыру, яғни бір сөзбен айтқанда, мысалы қазақтармен байланысты қарастыратын болсақ, оларға қойылған мәселелермен қатар қазақтардың ішкі істеріне араласпайтын, мысалға бағыттардың болу, міне осындай. Бірақ айналып келгенде, енді оның қаншалықты қалай орындалғандығы белгілі. Сол сияқты бодандықты мәселесінің төркіні ұғымы қандай болды деген мәселеге тоқталады. Ол бодандық деген подданный мысалға ол тату болу, бейбіт қарым-қатынас жасау, одақтасу, адал болу деген ұғым береді деп нетеді. Ал біздің кеңес кезінде тарихтамада дейік, мысалға Ресей тарихтамасында мысалға осы мәселе, яғни бір елдің келесі елге бас ұрып соны қоластына өтуге деген ниетінен туындады деген көрсетті. Яғни алып қарайтын болса, өз еркімен қоластына кірді, өз еркімен соларын құзырына жығылды деген ұғым жоқ екен. Осыны біз әр уақытта естен шығармауымыз керек. Енді Әбілқайыр хан қаншалықты Ресейге, Ресей билеушілеріне, Ресей империясына ант бергенмен, ол кейін патша үкіметінің негізгі мысалға мақсат міндеті не болғандығын түсінеді. Яғни
Onların altında tutulan ülke mündet, olasakta Kazak ülkesin, Kazak yerinin şaulab alıp, vatar kılın ülke. Mine soğan baylanıstı, Abilkayar Khan'ın Resi bilükler arasında karşılıklı jarday tuğunday. Akırında ömürün son gezinlerinde Abilkayar Khan Patikmet'in osunday sonday kıyıldarın bile oturup onlarga karşı hareketlerge din barat. Misalga onlarda keruendegin tonau, onlarga bağınıştı başkırtlar bolsun, kalbaktar bolsun, solarga misalga karşı misalga küş görsetu degen sıyaktı. Mine osunday hareketler görsetti. Mine onun barlığı bir sözben aytkanda Kazakstan Resiyge kosuluunun negizgi bağıtı patşa hükümeti üçün, Resi imperiyası üçün bolaşakta Kazak yerin tüpkülükte otarlauğa degen algışattardı kalıptastıru bolgandığın körsetedi eken. Bugünkü sabah osı, zeyin koyup tıngdagandarıñızga rahmet.